Сәлем, достар! Бұл Құпия каналы, сіздермен бірге Альфия. Достар, қазір сіздермен өте керемет супер техникамен бөліскелі отырмын. Бұл супер техника өте қарапайым, сондықтан барлықтарыңызға жасауға болады. Барлықтарыңыздың үйіңізде, әрине, мусор болады. Мусор шығарар алдында, мусорды тастар алдында, енді далаға мусор тастар алдында мусорды лақтырасыз. Лақтырғаннан кейін үйге келе отырып, мына сөзді, дұғаны оқисыз. Достар, бәріңіз қазақша переводын сұраған екенсіз. Қазақша өте мүлдем үйлеспейді, бірақ сонда да мен сіздерге қазақша перевод жасадым. Осы сөзді айтасыз: Мен мусор емес, мен көз тілден, мен қарғыстан, мен өсектен, мен жаман сөздерден, негативтен, үйдегі, мысалы, күйеуіңіз ауыратын болса, үйдегі күйеуімнің ауруынан немесе өзімнің сондай сондай ауруымнан, тіл көзден, ақша жоқтықтан, кедейшіліктен, мусордан емес, кедейшіліктен, ақша жоқтықтан құтылдым» деп үш рет қайталайсыз. Достар, кәдімгі демалудың өзі жеңіл болып қалады сіздерге. Кәдімгі дышать легко болып, жеңіл сезініп қаласыз өзіңізді. Достар, көбіңіз енді қазақ тілінде сұрағасын переводты, мен үйлеспесе де, осылай сізге перевод жасадым. Достар, қазақ тілінде дұғаны комментарийға бекітіп қоямын. Постоянно мусор тастар алдында немесе тастағаннан кейін осы сөздерді үш рет қайталап жүрсеңіз, өзіңіздің жаңағы әртүрлі жағдайларыңызға байланысты өз сөздеріңізбен де айтсаңыз болады. Нәтижесі кәдімгідей керемет болады. Достар, сәттілік! Қаделеріңізге жараса, лайк басып, мені қолдап кетіңіздер.